Достар, сіздермен Мистер Колан және бүгін біздер дейтін жасайтын боламыз. Міне, болсын, достар, бізге дейін супермаркетке тіркеліп кетіңіздер. Түрлі-түрлі видеолар түсіреді. Пира 15 лайк, 15 лайкы бар, 15 подпискасы бар дегенмін ғой. Қызық, қызық, қызық видеолар түсіреді. Сосын Рауан KZ-ге тіркеп қойған. Рауан KZ-ге де тіркеліп кетіңіздер. Менде ол егер Рауан KZ дейтін Майнкрафттан видео түседі, сондықтан подписка етіп қояйық. Егер түсті болса, онда сен тіркелдің деген сөз, сосын колокольчик басып кетіңіздер. Міне, достар, мен тіркелдім. Міне, Нупен Про түрлі-түрлі кейбір кезде номер бер ютубқа дейін түрлі күшті кереметтей видеолар түсіреді. Қазір келесі пираға кеттік. Достар, сосын тағы мынаға тіркеліп кетсеңіз, Free Fire'дан видео түсіреді, сосын лайк блог, Brawl Stars, Minecraft түсіреді. Ол бала ну YouTube деп қойыпты. Осы анаға қойып, сұр түсті болса, сен тіркелдің деген сөз, сосын колокольчик басып кетіңіздер. Бізде осылай. Енді келесі пираға кеттік. Сосын, достар, осы балаға тіркеліп кетіңіздер. Ең мықты видеолар түсіреді. Ең мықты видеоларды содан қарасаңыз болады. Ал біздің, достар, пирамыз аяқталды. Егер қайсысы ұнады, соны тіркеп қойыңыздар. Сондықтан не істейміз? Давай, давай, чао!